Сәлем досым, қош келдің. Бүгін біз фотоға және видеоға музыканы қосып үйренетін боламыз. Олай болса, кеттік. Бізге ең алдымен барлық монтажды жасау үшін видеолип, яғни приложениесі керек болады. Соны скачать етіп аламыз. Оған кіреміз және плюс батырмасын басып, өзіңізге қалаған бір кез келген видеоны таңдайсыз. Мен алдын барбершопқа видео түсірдім. Соның 14 секундына музыка қосқым келеді. Мен өзімнің қалаған музыкамды қостым және оны добавить етіп алдым. Потом осындай өзінің дыбыстары шығып тұрады. Бұл артық дыбыстар деп аталады. Артық дыбыстарды мен алып тастауым керекпін. Ол үшін мен міне видеоны таңдадым. Потом аудио тұр. Аудионы басқаннан кейін сол жақта без звука тұр. Без звуканы бассақ бүкіл видеоның дыбысы өшеді. Кейін біз YouTubeқа кіреміз. YouTube не үшін? Өзіміздің қалаған видеомыздағы музыканы алу үшін. Яғни ол ВКонтактеде жоқ болуы мүмкін, басқа да жоқ болуы мүмкін. Яғни біз поделиться батырмасын басамыз YouTube'тағы және скопировать ссылканы басамыз. Скопировано болды. Потом бізге Telegram бот қажет болады. Бұл Telegram бот, яғни LA бот. Мен бұны LA боттың ссылкасын төменде қалдыратын боламын. Яғни LA ботқа тіркеліп кіресіздер. Бағанағы ссылканы осы жерге вставить етесіздер, бір басып и жібересіздер стрелкамен. Сіздерге автоматты түрде, яғни музыканың дайын MP3 форматын жіберіп дайын қойып қояды. Музыканы скачать етеміз. Скачать етіліп жатыр. Яғни енді скачать етілді. Оны таңдаймыз. Жоғарыдағысын басамыз. Яғни оң жақтағы стрелка тұр, 4 бұрышта. Оны басамыз, яғни басқаға аудару. Және тағы да тура сондай басамыз. Оң жаққа тартамыз. Еще батырмасын басамыз. Астына көтереміз. Сол кезде скопировать видеолип шығады. Видеолип басамыз. Бізге музыка автоматты түрде, яғни өзі қойып берді, былайша айтқанда. Енді біз музыканы ұзын, ал видеомыз қысқаша. Біз музыканы қысқартуымыз керек. Музыканы үстін басып алдық. Потом мына жақта разделит бар. Разделит ол қысқарту болып табылады. Сондықтан біз қысқартылған видеоны басып, оны удалить етеміз. Бұл артық видео деп аталады. Енді біздің видеодағы музыкамыз дайын. Біздің видеомыз дайын. Енді бұны экспорттаймыз. Жоғарыда экспортты басамыз. Ең жақсы сапалы 1080 кадрды алып, 60 кадр секунд таңдаймыз. Және сохранить етеміз. Біздің видеомыз жүктелуде. Асықпаймыз. Болды, жүктелді бізде. Енді біз галереядан көре аламыз оны. Галереяны басамыз. Видеоны қостық дауысын. Дауысы жүктелді. Осымен біздің сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше.